Қарғанды облысында да соңғы жылдары жұмыссыздық деңгейі анағұрлым азайған. Мамандардың мәліметінше өткен жылы кенді аймақта 32 мың адам еңбекке тартылыпты. Жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша 12 мыңға жуық адам жұмыс орналасқан. Бұл мақсатта қазынадан 4,5 миллион теңге қаражат бөлінген. Мәселен, инфрақұрылымды және тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты дамыту есебінен 1,5 адам екі қолға бір күрек тапқан, ал 350 адамға шағын несие берілген. Олар кәсіп ашып, өзімен бірге тағы бірнеше адамға жұмыс тауып беріп отыр. Ал 500 қарағандылық болса, жаңа мамандық алып, кәсіби біліктілігін шыңдап, еңбекпен қамтылған. Осы бағдарлама 2011 жылдан бастап жүзеге асырылып келе жатыр дедім. Осы кезеңнен бастап жұмыссыздық деңгейі 4,9%-ға төмендеді. Қазіргі уақытта халықтың экономикалық белсенді халық 4-5 мыңға, ал жұмыспен қамтылғандар 7 мыңға артты.